Соңғы 3 күнде Ақтау қаласы аумағында жол ережесін бұзған 387 құқық бұзушылық тіркелді. Арнайы айып тұраққа 29 автокөлік жабылып, 18 темір тұлпардың мемлекеттік тіркеу номері алынды. Тәртіп сақшылары бұл заң бұзушылықтарды қауіпсіз жол жедел алдын алу іс-шарасы барысында анықтады. Полицейлер шара барысында көлікті мас күйінде басқарған 4 деректі анықтаған, сондай-ақ қауіпсіздік белдігін тақпаған 100-ге жуық жүргізушіге әкімшілік хаттама жасақталды. Мұндай шаралардың мақсаты азаматтарға айыппұл салып немесе оларды жазалау емес, дейді полицейлер. Бастысы заңмен бекітілген ережелерді сақтап, тәртіпке бағынғанның құл болмайтын ескерту. Ақтау қаласы аумағында жүргізушілердің көлік тәртібін арттыру, жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында ағымдағы жылдың тамыз айының 19-25 күндері аралығында Ақтау қаласы аумағында қауіпсіз жол жедел профилактика іс-шарасы өткізілуде. Көлік құралын алкогольден, есірткіден мас күйінде басқару 4 дерек, көлік құралын басқару кезінде қауіпсіздік белдігін тақпау 90 дерек, қарсы бағытқа шығып көлік құралын басқару 4 дерек, жаяу жүргіншілердің жолда жүру ережесін бұзу 86 дерек. Арнайы айып тұраққа барлығы 29 автокөлік тұрғызылып, 18 көлік құралының мемлекеттік тіркеу нөмірлері алынды.